Кеш жарық тәлімтв арнасының тұрақты көрермендері, бізде тікелей эфир бұл маңызды мәселе бағдарламасы. Бүгінгі біздің талқылайтын тақырыбымыз өте өзекті деп ойлаймын. Әсіресе жастар қауымына бағытталып отыр. Жігіттерге қандай қыздар ұнайды деп аталады. Иә, расымен сұлулық ұғымы әркімнің түсінігінде әртүрлі қалыптасқан. Біреуге тән сұлулығы маңызды болса, біреуге жан сұлулығы маңызды. Ендеше жігіттерге қандай қыздар ұнайды? Қандай қыздар жігіттер ұнатады деген сұрақтарға бүгін жауап береміз. Бүгінгі студиямыздың қонақтарымен сіздерді таныстырып өтейін. Алматы облысы, Қарасай және Жамбыл ауданының құрметті азаматы, Қазақ билер орталығының төбе биі, қазіргі ғасырымыздың жаңа биі Сейітқали Есімбекұлы ақсақалымыз келіп отыр. Қош келдіңіз. Және де үш дүркін кеңес рекордсмені, халықаралық дәрежедегі спорт шебері, өнер зерттеушісі Жамали Диханұлы ағамыз келіп отыр. Қош келдіңіздер. Енді ата мынау тақырыбымызға кірмес бұрын алдымен сізді бір құттықтап өткім келеді. Осы соңғы кезде естіп жатырмыз, әлеуметтік желілерге де басқа жаққа шығып таралып жатыр. Мынау үш биден кейінгі қазіргі заманның, қазіргі ғасырымыздың төбе биі, жаңа биі деп жатыр. Осы бір мәртебеңіз құтты болсын. Енді мынау Қазақ билер орталығы құрылды, соның төбе биесіз. Бұл сіздердің нақты мақсаттарыңыз, жалпы бағыттарыңыз қандай? Бір осыған тоқталып өтейікші ең алдымен. Алла атымен бастайын, сөздің әлбін жарылқаған, жаратқан бір тәңірім. Төбемізде көк аспан, табанымызда қара жер. Алланың ақ нұрынан жаралғанбыз. Еліміздің жұпар ауасымен дем алып, мөлдір бұлағынан нәр алғанбыз. Осындай керемет даламызға жау келсе, шекарамызды байбайлап, аруақтанып қорған қазақпыз. Мінекей, осындай ұлы даланың қазіргі уақытта бақ дәулеті кернеген, ғарышқа қорын сермеген, көктуін көкке апарып желбіретіп келіп, қара көзді көкті ойнатқан, Құранды көкке апарып қайтып келген ұлы даланың ұлы азаматтары, ассаламу алейкум. Біздің мақсатымыз төрт бағытта негізгі. Біріншісі, қазақты біріктіру, бүкіл қазақты. Екінші, әдет құрып, салт дәстүрімізді қайтару. Мынау шұбараланып кеткен екінші орындағы тілімізді кәдімгідей мемлекет тілі дегеннен соны мемлекет дәрежесіне жеткізу. Және төртіншісі, жастармен жұмыс істеу. Негізгі мақсат осылар. Керемет. Мінекей, бүгінгі тақырыптың өзі осыған сәйкес келіп отыр. Әрине, қазіргі кезде қоғамға өте керекті мәселелердің бірі ғой, осы сіздердің бағыттарыңыз, мақсаттарыңыз. Енді жұмыстарыңыз алға баса берсін, берекелі болсын. Енді мынау жалпы тақырыбымыз бүгінгі жігіттерге қандай қыздар ұнайды деп жатыр қой. Расымен өзік тақырып, жаңағы қыздар жақсы бір жігітті жолықтырсам дейді, болмаса жігіттер өз ойымда қызды жолықтырсам дейді, бірақ қайдан және қалай табу керек екенін, қалай танысып және қалай адам тану керек екенін білмей жатады. Енді осы мәселені қозғап көрейік. Енді алмен мынау жігіттерге қандай қыздар ұнайды? Алғашқы сұрағымыз осыдан бастайықшы, Сейітқали ата. Былай терең түңілсек, қыздың сұлуы болуы, сұлуы болмауы табиғатынан, инабатты болуы, иманды болуы тегінен. Осы екеуін жақсылап түсініп алуымыз керек. Және ұл балалардың көз қарасы менен олары да соған сәйкес болу керек. Біздің әдет ғұрып салттар түсірімізге келетін болсақ, бұрынғыда қызбенен танысу мәселесі. Қазақ қыздарын танып, қарап таныған. Мәселен кей қыз кезінде қызыл жаңағы басындағы орамалы болса, бұрымын бір бұрым қылып алдына салып қойса, бұл әлі қыз және де айттырылмаған. Егер де қос бұрымғы артына шолпы салып қоятын болса, қосағы бар, яғни тұрмысқа шыққан деген біле келетін болған. Ал енді танысу мәселесі. Енді осындай білгенде ерте заманда жаңағы бір бұрымды қызды көргенде ұнататын болса, соның тамыр таныстарын іздеп, араларына адам салып, жіберіп, хабаршы жіберіп, біреу арқылы барып танысып, олардың жеңгелерімен ба,
Достарым мен ба солар аркылуу тил байланышып, жана де жалгызы бармаган. Барып кийин солордун жаңагы таанышып билип, тегин билип, жаңа айтады го, куда болгонса ата тегин сурас, куда болгондон кийин жакшылап туруп сыйлас дейт. Сонун кийин сүйтүп барып таанышкан. Ал энди биздин заманыбызда не болуп жатыр? Биздин заманыбызга келетин болсак, анау интернет жүйөсү. Оны мен таанышат. Көшөдө таанышат. Немесе анау түнгү клуб кудай аткырлар. Түн демалуу үчүн бирген алар клубта таанышат. Ошол жерге баргандардын кандай экенин өздөрүңүз да жакшы билесиздер. Шашы жалбыраган, төсү салбыраган айып болмасын. Башка жерлердин көп жерлери ашык жүргөндөр. Эрте заманда шашын жалбыратып жайып тастаганда мынандай сөз бар эт. Көзүмө жас алайын, шашымды жайып салайын. Арка сүйүп отурган отагамдан айрылып калганым ай, мына балдарга ким бас болады ай деп жылаган. Ягъни күйөө өлгөн жаста да өлөдү го энди күйөө. Жас кезде да өлөт, ар кимдин өмүрү ар түрлүү. Сол кезде 4 ай 10 күнгө дейин жаңагы кайгы күтүп, кайгылы күн болуп шашын жалбыратып жиберет. Казыр турмушка чыкпай ак өздөрүңүз көрүп жүрсүздөр. Жаңагы мода дейт. Биздин шыгыс халкы бул иманды халыктар. Иманы бар адамда уят, ар, намыс дегендер болот. Бәрине иман. Иманы жокта уят да болмайт, намыс да болмайт, ар да болмайт. Буларга айткан сөз баягы жартас, бир жартас калаткан кып. Ал энди сол тәрбие эң биринчи отбасынан болот. Биздин элде мынандай бир ата сөзү бар. Ұл бала тәрбиелесең, жердің иесін тәрбиелесің дейді мына мемлекеттің. Қыз бала тәрбиелесең, туып, елді тәрбиелесің дейді сол елдегі. Өзінен туған бір бала бола ма, бес бала бола ма, анасы тәрбиелейді, әкесі асыраушы, ішіндіруші, киіндіруші, ертеңгісін кетеді, кешке дейін сол отбасын қамымен жүреді. Ал анасы бірге қалады. Міне осыдан басталады, одан кейін ары қарай мектеп қабырғасына келеді. Мектеп қабырғасында өзі үшке бөлінеді ғой, білесіздер. Міне бастауыш мектеп сынып болады, орта сынып болады, содан кейін толық жаңағы 11-ге. Міне осы жерде міндетті түрде мектепте жаңағы қыз баланың әдептілігі, ұл баланың әдептілігі, одан ұлғая келгенде жаңа оннан ары қарай әсіресе 15-16 жаста ана балалардың осы өте бір ауытпалы төкпелі уақыты болады. Осы жерде үлкен үлкен тәрбие керек. Ал Европада айтат, мына Европаның үлгісімен кеттік, өйттік бүйттік деп, бұл жерде тәрбие деген жоқ. Мысалы осы мектептерде де мен түсінбеймін. Әне күні күні Халлоуин деген бірдеңкені ойнатамын деп ана бала бейшара асылып өліп қалды. Біздің халыққа мүлдем келмейді ол Халлоуин. Жат мереке ғой. Жат мереке. Біздің қанымызға сіңбейді ол. Міне осындай, міне бір қызды бақылайтын дүние осыдан болады. Осыған қарап танысу мәселесі. Ата-аналардың танысу мәселесі. Әрине қазіргі уақытта жаңағы техник интернетпен басқа бірден кем танысқанмен де қыздың жаңағы әсіресе тектілігіне қарау керек. Текті жерден ол қыздың міндетті түрде сұлулығы қажет болғанмен жүрегі қажет болады. Жүректі текті болса ол бақытты семья болады. Жақсы, түсінікті. Енді керемет сөздер. Жамалияға мысалы жаңа тектілік деп жатырмыз ғой, тектілікке қарау керек. Енді сұлулық әркімде әртүрлі. Бірақ жаңағы өзінің иманына, дініне, одан кейін тектілігіне деген сияқты қара дейді. Осы орайда тектілік дегенді сіз қалай түсінген болар едіңіз? Жастарға қалай түсіндіресіз тектілік дегенді? Кейбірі текті деген ол бай дәулетті жаңағы бір үлкен отбасынан шыққан деп есептеп жатса, біреуі жаңағы біреудің ала жібін аттамаған деп соған жорып жатады. Сіз қалай ойлайсыз? Ассаламу алейкум, ең алдымен барша көрермен қауым. Мынау қазаннан қақпақ кесе иттен ұят кетеді дейді. Қазіргі кезде заман өзгерді дейді, заман өзгерген жоқ. Адамдардың ойлау жүйесі өзгерді ғой. Елдің қаңсықтары біздің таңсығымыз болып жатыр қазіргі кезде. Әртүрлі бағдарламалар, батыстан келген әртүрлі ағымдардың бәрі біздің жастарымызға кері әсер етіп жатыр ғой. Менің айтарым, тектілік дегенді осы жақында ғана бірер жыл бұрын Ақтулы Сіргел Жабай батыр деген батырдың асына барып едік Шымкентке. Сонда
20'ye tarta bir qalım boldu. Sətin salıp soğuslar men birge saparlasıp oldum. Sonda soğusların birazına men mına suraqtı qoydum. Ağalar bilesizdir. Qazaqtın yeri əlemdegi 9-cu orın deyimiz. Kezinde Qazaqtın yeri əlemde 1-cü orın bolğan. Özleriniz bilesizdir. Ona ukul tögünden bastap tarihti qarasaңыздар, Qazaqtın yeri dünyada 1-cü orın da bolğan. Her türlü jağdaylar men alpağıt elderdin kısımında kaldı da 9-cu orında kaldık. Sonda osu yerdi bizdin atababalarımız kalay alıp kaldı. Tek kene jana kılışpen şaup, naizamen tüyürüp, sadakpen atıp jauz boldı mı? Joerdi elde kanday mıklılığı men alıp kaldı. Degende bir jaksı tektiligi var. Ol tektilik kanday? Анау шығыста тұрған бір батырымыз мысалы, Ебу Мұса ханымыз батыстағы ханға балаларын жіберетін болған, ұлдарын жіберетін болған арнай. Түгенбай деген мысалы Әбілқайыр ханның Түгенбай деген қызы бар. Сен азамат болдың, ат жалын тартып, мініп мүлкен азамат болдың. Енді сол ауылдан барып өзіңе тең-теңмен өзің тең тап деп. Текті жерге құда болуға азаматтарды аттандырып отырған. Мына Жетісудағы арқаға барып отырған. Арқадан іздеген. Сүйтіп төңіректің төрт бұрышы бір-бірінен қыз алысып, құдандалы болып, жиен нағашылы болып отырған. Ол кезде әзіргідей телефон жоқ, байланыс жоқ, қайткен. Егер батысқа жау шапса, жаңағы шығыстағы құдаларына дыбыс береді. Міне бізге жау келгел жатыр. Анау қол бастап келіндер деп. Міне мына кең байтақ жерді сондай жақсы стратегиялық қазақтың тектілігі менен ұстап қалған кезінде. Осыны көп ғалымдар айтпайды. Тек қана біз шаба бергенбіз, біз мықты болғанбыз, олай емес. Мынандай ол неке деген өте жоғары болған. Өздеріңіз білесіздер, жаңада айтып отырмын ғой. Сондықтан мынау жай қарайтын нәрсе емес. Тегімен, жет атасын білмеген жетесіздің белгісі дейді, тегіне қарап, тегін берген кезінде. Хандар әуелі ел ішіндегі маңдайы жарқырап тұратын азаматтарға тегін қыздарын берген шақырып ап. Шешендері мен батырларының байлығына қарамаған. Қаратаман кедей болса да, сол жігіттің таңдайында бұлбұл ұялаған шешендігі болса, Ебу Мұса батырлығы болса, ел қорғайтын ерлігі болса, соған қыздарын тегін беріп отырған. Ешкімнің алажыбын аттамаған. Абыройлы азамат екенін байқап жүретін болған. Міне сондай тектіліктер әзір қайтты, жұтаңдап барады. Былай айтқанда үлкен азғындауға кетіп бара жатыр. Бәріне топырақ шашпаймыз дегенменен үлкен жағы солай деп айтамыз. Бұған арнайы біздің ғалымдарымыз болсын, осы жазушыларымыз болсын, оқулық дайындау керек. Ақпараттық құралдарда өздеріңіз секілді, телеарналарда көп айтылу керек. Иә, бағдарламалардың бәрі қос лайық, мен сені аңсаймын, тез келші деген бағдарламалар болмау керек бізде. Ол өте ұят бағдарламалар, жалаң бағдарламалар. Былай айтқанда, ұят беттің бердесі, өздеріңіз білесіздер. Соны ұят болмасын мен өскен қазақтың балаларын ұятын жоғалтып алмау керек. Бет терісін қалыңдатып алмауымыз керек. Әрине. Не? Сол тектілікпен қарауымыз керек. Жаңағындай үлкен текті атаның ұрпақтары азғындаса ұят болар енді. Енді соншалықты ұсақтамауымыз керек. Ұсақталып кеткеніміздің бір жолын айтайын. Қыз жат жұрттық дегенде сөз барып анау Қытайға немесе негрге бер деген мағына дейміз. Жат жұрттық деген басқа елге бер деген сөз. Мысалы, менен арғымым ба, найманға бер. Өзіңнің тегіңнен, өзіңнің ұрпағыңнан алма дейді. Мәселен, тектілікті сақтау үшін Шымкент қаласында, Шымкентте, Шымкент Түркістан облысында жаныстар жүз ата араласып кетті. Қыздың жанысы үйленбейді бір-біріне. Өте дұрыс аға. Маңғыстаудағы адайларда құнан орыс деген бір
саласы бар баласы. Олар жүз ата емес, мың ата болса да құнан орыстың қызын көрсең, алақанын салып төрге шығарып қызым деп айт деген. Құнан орыс, құнан орыс алмайды. Мысалы жаңағы жаныстары сияқты. Міне бұл тектілікті сақтағаны. Енді анау күні мысалы біздің бір қазақтың қызы, мен енді білмеймін, мына негірге шығып тойға барып жүр, өліп қалар еді мен оның орнында, осы әкесінің орнында, немесе бауырының орнында. Мына қыздың қыз адалдығы бауыры менен әкесіне байланысты. Мен не деген сұмдық енді. Өзіңіз ойлаңызшы, ана көрсетіп жатыр интернетте, негірге кетіп жатыр. Енді қайтып сен тектісің. Жоқ, жоғалдың ғой, құрдың ғой, үрім батағың жоқ, болды ана қап-қара. Бір кездерде айтатын, мына француздардың қызы әлемдегі ең әдемі қыз дейді. Қазір 50% француздар негір болып кетті ғой. Өстіп бізге кіреді, бүгін біреуін әкеттім, ертең басқа, соның кен келеді. Соны мен не болдың? Қайда сенің қазақи келбетің, қайда сенің қазақтық мынау сымбатың, мына қазақ келбеті қайда кетеді? Не боласың сонан кейін? Бітті міне. Мына жаңағы шыққан қыз тегі жоқ оның. Оның әкесінен, шешесінен үлгі жоқ. Мен ана жерде айтардым, басың шауып аламын мен сені деп. Бітті. Бірақ сөз. Жақсы енді. Осылай айтқанымда қыздарыма, егер де сен басқа ұлтқа тұрмысқа шығатын болсаң, мен саған теріс батамды беремін дедім. Дұрыс. Мен қыздарым тектілікті сақтау керек. Әрине. Енді ағадай болса. Жаңа Сейітқали атамыз тағы да жақсы айтты. Қазіргі таңда әлеуметтік желіде өз зиянын алып келіп жатыр ғой қоғамға. Жаңағы сыртынан қарап, болмаса суретіне қарап ғашық бола салып, таныса салып оны толық танымай жатамыз да. Баяғыда енді жаңағы қыздарды өзіңіз айтып жатсыз, ата салтымызды, дәстүрімізді жаңағы бұрымына қарап, болмаса басқалай да танып, одан кейін барып сөз салу, айттыру деген мәселелерге кіріскен. Қазір енді қызды шыны керек танымай қалдық. Барлығы бірдей сияқты. Барлығы бірдей сияқты болып қалды. Енді осы тұста танысу бөлік, және адамды тану бөлік нәрсе екенді мен білуімше. Адаммен таныстық жарайды, аты жөнін білдік, сұрастық. Қалай тануға болады адамды? Ол үшін уақыт керек. Қазақта бір мақал бар. Ай мінбей атыңды мақтама дейді. Жыл көрмей тұрмай қатыныңды мақтама дейді. Яғни қазір бір уақыт керек, мерзім. Танысудық, сонген ол адамның қандай іш дүниесін, ой пікірін сөйлескеннен кейін белгілі болады ғой. Денсаулығы, тағы да басқа. Мәселен кейін мен жұбайымменен бір жарым жыл оны бақылап жүрдім. Қыстың күні жарысатынмын, әтей өтірік. Ой, сен жүгірші, давай, мен сені артынан қуалайын, қатты қармен ұрып, анау қалай ентіге ме, ентікпей ме, өкпесі жақсы ма, жаман ба? Көрдіңіз ба? Өзі қалай, мынау дене бітімі қалай, ертең бала, одан дүниеге бала келеді ғой. Ол бала қандай болады? Мысалға, анау темекі шегіп қоятын болса, безетін болса, ой, темекі шеккен қыздан дені дұрыс бала шыға ма, никотин қанында бар. Арақ ішкен қыздар, деке, анау Әл-Фараби немесе мынау ақындар, жамбылдар, абайлар шықпайды ғой. Оның қанында арақ бар. Ана никотин бар. Ал қазір бір электронный деген темекін шығарып отыр. Оның ішінде смола бар. Болды ғой, бейшара, болды ғой. Сен қандай бала табасың? Қазір міне қазір тумай жатып балалардың бәрі анау черепной давление анау мынау деп жатыр, осылардың бәрі жаңағы харам жегеннен шығып жатыр. Әйтпесе мына кісі мысалы спортсмен, міне мен отырмын алдарыңызда, спортпен айналысқан 70-ге келсек те әлі күнге дейін бір адамдай күш қуатымыз бар. Жаңадан жүгіріп жүрген 20 жастағы 25 жастағылар кейде жүгіре алмайды да. Не болдың бейшара? Кім қорғайды мына кең даланы? Баяғыда айтатын, ойпырмай анау ертегілердегі бар ғой, жестірнақ шаштарын жіберіп тастаған, анау мыстан жаралған, мыстан кемпірлер сияқты. Міне қазір тырнақтарына қарашы, ол таза емес қой. Қанша тазалайын десе де тырнақ таза емес. Анау шаштарын жалбыратып тастаған жаңағаны, не болдың енді? Ауру шаштан түседі, естеріңізде болсын. Ауру кіндікті көрсеткеннен болады. Мынау неге мысалы ұлы-ұлы адамдар, тіпті мына Англияның королін алыңыз, жалаңбас жүргенін көрдіңіз ба? Мықты адамдардың бәрін алыңыз, бастарында жаңа ең болмаса шіләпісі болады өздерінің ұлттарына сәйкес, еврейлердің. Орыстардың қыздары, бұлар да мынау христиан дінінде жалаңбас жүрмеген. Я на волы чылса дейді. Ойбай, басымдағы түсік қалыпты, ұят болып қалды деген сөз жаңағы. Ұятқа кіріп қалдым дейді. Шашым көрініп қалды деген сөз. Ал қазір ана бұның бәрі батыстан келіп жатырған дүние ғой. Батыста еш уақытта оларда мәдениет ойлайды, ана шешініп тастаған мәдениет деп. Ол малдың қатарына түсу мәдениет емес. Көрдіңіз ба? Ол демократия дейді. Демократияның өзі
бақылаумен болады. Ойыма келген істей берем деген демократия. Заңды адам жасайды ғой аға. Ойына келген істей берем. Заңда да осыған тиімдер болу керек. Ойына келген істей бермес, оны демократия, әкеме бағынбаймын, шешеме бағынбаймын, мен жеке адам. Сен кімсің? Ана күні балаларға бір Европаның заңын кіргіземіз деп, балаларға тиме, өйтпе, бүйтпе, балаларға тисең сотталасың. Домбыраның күйі келмей жатса, құлағын бұрайды ғой әдемілеп күй келтіріп. Балаң тыңламай жатса, оның да құлағы бар, бұрап барып әнерге тұрғызып, әкесін танысаң, ертең сенің ойлайды, ой, мен бақылаушым бар ғой деп. Сондықтан қаталдық та керек. Енді қатал деген сөз күннен кешке дейін тоқпақтап таяқты емес. Бір қорқытып, әкенің бар екенін білдіріп, әкеден жоғары емес екеніңді білдіріп, демократияның өзінің жаңағы бағыты болатынын білдіріп, қазір міне демократия деп үкіметтің заңына, конституциямызға бағынбай жатсақ не болады? Онда хаос болады ғой мемлекет. Енді мына жақсы, енді жасандылық туралы жақсы айтқансыз. Жасандылық туралы мен айтайын дегенім, менің туған жерімді білесіздер, Шығыс Түркістан екен. Біз бала кезден ешқандай дін сабағын оқыған жоқпыз. Оқытпайды, өздеріңіз білесіздер. Бірақ молла жоқ дегендік емес, молла бар. Бізде ұят болмасын деген тәрбиемен өсірді. Ұят болады. Ала жібаттамау, өтірік айтпау, ұрдық жасамау, қыз балаға қырық жерден тию дейтін қазақтың көне салт дәстүрімен өсірді бәрімізді. Соны ешқашан әкеміз айғайлап, ешқашан әкеміз ұрсып тәрбие бермейді. Тек анамыз арқылы келетін тәрбиенің бәрі. Қалай? Әкелерің келе жатыр. Әкелерің естімесін. Әкең біліп қояды. Деген сөзді айту арқылы әкенің орны қандай екен балаға білдіртіп отырады. Ал қыз баланы тіпті де жаңа қырық жерден тию деп отырмыз ғой, ол қыз балаға да ана жаңағындай жасанды, әзіргі секілді жасанды кірпік, жасанды ерін, жасанды кеуде мүлде болмады біздің кезде. Қазір айтыңызшы, жігіттерге жаңа боянған сұлулықтан қарағанда табиғи шынайы сұлулық ұнайды ғой? Ұнайды, әрине ұнайды. Ал оны әзір табу қиынның қиыны болып қалды. Жаңа өзің айтпақшы, танысу бір басқа, танысқан ең адам тану бір басқа. Ал нағыз адам танитындар аз деп айта аламын. Өйткені көп сандысы жасанды сұлулыққа бет бұрып кетті. Неге? Мына қоғамда әртүрлі саясат жүріп жатыр. Біз соғыс жоқ дейміз, соғыс бар әзір. Экономиканың соғысы, ақпараттық соғыс. Адамдарды табиғи түрде аздыру соғыстары жүріп жатыр. Ұлтсыздандыру саясаты жүріліп жатыр әлемде. Соған біз істігіне ілініп қалмайық. Ілінген жастарымыз жоқ емес, бар. Осыны қайтарып алу үшін тағы да айтам, арнайы оқулық жасалу керек, арнайы бағдарлама жасалу керек. Біздің министрліктер жақсырақ қадағалау керек. Керек пе? Әртүрлі мынау қыздардың ұятын алатын бағдарламалар өте көп. Енді осы мәселемен алдағы уақытта Қазақ билер орталығы жұмыс істейді деген ойда мен? Жаңа біздің бір бағдарламамыз сол ғой, әдет ғұрып салт дәстүр деген. Көрдіңіз бе? Бұл жерде дәстүріміз, әдетіміз, ғұрпымыз, бұның ішіне бәрі кіріп отыр. Бұның ішіне бала тәрбиесі келеді, қыз тәрбиесі келеді, қызды аялап алақанға салып төрге отырғызу, ұлды ұлықтап ту беріп алға қойып, жау келіп қалса серт алып семсер беріп, қару беріп жауапкершілікті үйрету. Бұның бәрі отбасынан болады. Көрдіңіз ба? Сонысынан біздің жаңағы Қазақ билер орталығының мақсаты осы. Бұл мақсатымыз мынау мемлекетіміздің басшыларымен, яғни мынау мемлекетімізбенен халықтың арасында бір әдемі алтын көпір сияқты, халықпенен мемлекеттің арасында алтын көпір салу біздің мақсатымыз. Соны жеткізу. Жақсы, ол түсінікті. Енді Сейтқали аға, бір тікелей сұрақ қояйыншы, осыған бір ауытқыма жауап беріңізші. Мына қазіргі қоғамда үйлену мәселесіне келгенде жігіттер айтады, жақсы қыз жоқ дейді, ал қыздар жақсы жігіт жоқ дейді. Бұлай айтуға не себеп? Расымен жақсы адам жоқ па қазір, әлде бір бірін шынымен танымай жатыр ма, әлде іздеу керек пе, қалай? Жақсы адам бар, жақсы қыздар да бар. Жарқылдаған семсерде жігіттер де көп, аллаға шүкір. Сол жақсы қыздар өздерінің ілтипатыменен, ізеттілігіменен, көбісі мынау түнгі клубқа бармайды, үйде отырып қалады. Ана шошаңдағандар күн түнгі клубқа барып, ахаха ахаха менен
жігіттердің көңіліне түседі де, ертең жаман жағдайынан көрініп қалады. Ал енді Құдайға шүкір, қазақтың қыздары Аллаға мың шүкір. Оқығаны да бар, білімдісі де бар, мәдениеттісі де бар, ибалы ізеттісі де бар. Көріп жүрміз ғой. Кейбір жерде келе жатсаң, анандай жерден тұрып жол беріп жіберетіндері бар, қағып өтетіндері бар. Міне, ана үйдегі тәрбие қандай екенін содан да білуге болады. Мен анау шай ішіп отырғанда да шүкірлесіп, үйде отырғанда әр заман балаларыма, қыздарыма мылай болыңдар, былай болыңдар, сендер осындай әкелеріңе тіл тигізбеңдер, тегіңді итке жегізбеңдер деп отырамын. Бұл өте текті итке жегізу деген жаңағыдай әкесін де басқасын да қор қылу. Бұл деген өте жаман нәрсе. Жаңағы мына Еуропадан келіп кіріп жатырған дүние бұл тексіздіктердің ісі. Ал тектілердің ондай болмайды. Міне осы мақсатты осыған біз жаңағы жастармен жұмыс істеуіміз дедік қой. Енді мәселен Көтөбе билі болып мен отырсам, менен кейінгі аға билер бар, ауылдың ақсақалдары бар. Мынау барлық жаманшылықтың кілті арақта. Сол арақты тоқтату тойларда. Міне Шымкент облысында, Түркістан қасиетті облысында бірнеше ауылдарда мүлдем арақ жоқ. Дүкенде алынбайды. Сатылмайды да, алмайды да, тойды да арықсыз жасайды екен. Міне сол жаққа барып, басқа облыстар үлгі алуларына болады. Барлық Қазақстан сөйту керек, солай қолға алу керек. Бас тарту керек. Мына Кентау жақта, Сарыағаш жақта басталған. Уже бәлінше 10 жылдардың арасында болып кеткен дүниелер бар. Ал енді құдасын арақпен күттілеген не деген сұмдық мысалы? Уландырып жатырсың ғой. Иә, тағы да келіп ойбай, мен ішпесең мен сыйламағаның дейді. Ол деген ақылсыздықтың, әдепсіздіктің, надандықтың жолы. Арақ барлық жамандықтың кілті. Бұл қайдан келді? Білесіздер қайдан келген? Иә, біздің халық мұны мүлдем ішпеген. Иә, әдет Алла тағала бізге ақ іш деген. Соны ауыстырып алып отыр. Ақ деген қымыз. Қымыз, шұбат, айран, сүт, ақ. Бұлар ақ, басқа ақты ойлап кетіп отыр. Көріңіздер мысалы. Анау ағыл тегіл арақ құйып ақырып, Құдай емес, Құдамыз ғанаймыз деген сөз. Иә, сондай болып отыр. Ол Құдайға енді алысқа бармайды ғой. Иә. Енді аға, жаңа Сейтқали атам айтты, жақсы адам бар деді өмірде. Жақсы қыз бар дейді. Енді осы жақсы қыздың сипаты қандай сіздің ойыңызда? Осыны айтып өтіңізші. Қандай қасиеттер болу керек? Тән ғана емес, жан сұлулығы болу керек. Қыздың жаны сұлу болу керек. Мәселен, әдепті, ибалы, өзі көрініп тұрады. Қыздың сөз сөйлегенінен ақ білесің. Ұяңдығынан. Ұяңдығынан. Жігіттің бетіне тіке қарап сөйлемейді қыздар. Өте ұяң, жақсы қыздар. Ал бедірейіп тұратындар. Әлгі билеріміз айтады ғой кезінде. Едірей деген ұлың болады, бедірей деген қызың болады. Сол заманға келе жатырмыз ғой. Тұлпардан тұлпар туады, сұңқардан сұңқар туады дейді. Иә, өзіңіз білесіз. Жақсы, енді қазір осын жалғастырамыз. Бізге хабарласқан көрерменіміз бар екен. Рұқсат болса эфирге қосайық. Кеш жарық, сізді тыңдап отырмыз. Қандай сұрағыңыз бар? Жақсы. Мен мына журналистті балама айтайын дедім. Иә. Мына жақсы қыздарға жақсы жігіт жоқ та, қыздарға жігіт жоқ та. Иә. Жігітке қыздар жоқ деп айтып жатыр. Ол мистрада адамда тез-тезге қарау керек. Неге жоқ? Бәрін өйтіп топырақ шашуға болмайды. Бәрін тегі бар, тесті қыздар бар. Мысалы қазіргі заманда жоқ емес. Бәрі бар. Міне дұрыс айтып отыр. 97 мен 97, 94, 96 балада келінім бар, ұлым бар, ұстап отырмын бәрін қолымда. Өте тесті. Бәрекелді. Бұрынғы ата баласынан көрген, ата анасынан көргенін бәрі маған қазір жасап көрсетіп отыр. Үлкендер келгенде көрпесін түсіріп, керемет сәлем беріп, ақжаулығын бастарына байлап жатыр. Ол ақжаулық тексіздікке байланысты. Тура айтты. Сол себепті баладарым осы тек дегенді айтып кетті ғой. Тексіз қай жерден шығады деген ата анасына қарау керек. Ата анасы тексті болса, қызбен ұрысып байға кетпейді. Дұрыс айтты. Мен өте мына программа өте жақсы ратшеке осыны көріп отырмын. Енді мына жақтар осындай көп көріп, осындай көп насихат жүргізсе, тексті балада құлық бар. Мен осыған ризамын. Өз қолымда келіндерім бар. Сол келіндерім өте тексті жерден. Күйеу балам бар, мысалы тексті жерден. Соған риза болып отырамын. Рахмет, бәрекелді. Аллаға шүкірлеймін, тәуба. Иә.
Отбасыңызға береке берсін. Қандай жақсым. Жаңа мен айтқанымды дәлелдеп отыр. Иә. Балалар бар. Алмас қылыштай жарқылдаған. Қыздар бар, әдемі. Жаңа қыздардың неше түрісі бар, әдемісі бар, сұлуы бар, көркемі бар, әдемі. Жаңағы сұрайлысы бар, сұрайлысы бар дегендей, олардың бәрі жаңағы көбінде тектілігіне байланысты. Жоқ емес деп жаңа мен айтқан жоқпын. Бар, бар дегенсіз. Бірақ сондай кейбіреулер ана түнгі клубтағы қыздарға ұрынып қалады. Түн баласы адамға демалу үшін берген. Түнгі клубқа бар, ол жердегілер дені дұрыс емес, олардан бір шақырым жерден аулақ жүру керек, темекі шегетін, арақ ішетіндерден. Бір шақырым емес, екі шақырым десең. Одан да арманын аулақ жүру керек, иә. Ондай анасына қарап қызын алып тексіздіктен, тексіздіктен туады. Баяғыда айтатын бір тамаша сөз бар. Жақсыдан жаман туса, жыннан пайда болғаны. Жаманнан жақсы туса, нұрдан пайда болғаны дейді. Үйінде нұрландырып отыратын жігіттер бар. Солардың балалары, ол анау дүние қоңызға қуаламайды, тектілікті қуалайды. Иә. Енді тағы бір сұрақ. Қазіргі таңда мынау танысқан жастардың, қыз бен жігіттердің не болмаса қазіргі жас отбасылардың айрылысып кетуіне бірден бір себеп ғалымдарымыздың зерттеуі бойынша қыздың бойында қырсықтық екен. Мына мінез көрсету және қырсықтығы қыздың тарапынан. Енді сұрайын дегенім, жігіттерге білесіздер, қырсықтық ұнамайды мүлдем. Жаңағы жөнсіз ренжу, өкпелі, ұрыс шығару, қырсығу деген мәселелер. Осы бір қырсықтық қыздың бойында қылығы ма, әлде бұл жаман мінез деп айтамыз ба қалай? Жаман әдет дейміз бе? Қылық емес бұл. Қылық жақсы. Жаман әдет. Мен емес, менің сөзім емес, дұрыс түсінсін. Кәлем Алла, Құдай Тағала бізге сөйлеп тұр. Еркекті әйелден бір саты жоғары жараттық деп. Бұны білу керек. Менмін деген жаман нәрсе, мен деген сөзді екі рет айтса, өте жаман сөз. Мен. Өрдің ба? Қаяқты кеуітті. Сен мектепте директорсың ба? Министрсің ба? Үйге келгенде мына етікші күйеуіңнің әйелісің. Осыны білу. Алтын басты әйелден бақыр басты еркек артық дейді ғой. Біз айтқан жоқпыз, бабамыз айтқан. Атам қазақ айтқан. Ал енді міне, ал енді жаңағындай қырсық, мен ақша тауып жатырмын, сен істемейсің. Ол да тауып жатыр шамасына жеткенше, мысалға. Әрине таппайтын жігіттер бар шығар, бірақ еркекті пір екенін ұғыну керек те әрбір әйел. Дүние қоңыздыққа байлақпайды ғой қазіргі кезде. Көп жағдайда материалдық жағына аса қатты мән береді осы. Аса қатты мән береді. Ажырасудың бір себебі осы. Бір себебі осы да болады. Өйткені кедей жігітте мысалы зарплата аз дейік, жұмыссыз дейік. Иә. Ондай жігіттің міні көп болады. Мінін көп айтады. Иә. Қырсық қыздар дейді, қырсық. Көбі жетіспеушілік қазіргі замандағы нарық заманы осы қинайды. Өздеріңіз білесіздер, 2 жылдан бері мынау аты жаман тұмау келгеннен бері де айтып жатыр. Қырбар жастарымыз ажырасып кетті дейді. Міне дәл осыған кеп тіреліп отыр. Бұның факторы көп. Бұның материалдық емес. Енді бір себебі бар. Ер адамның. Мысалы, біздің Қазақстанда 100-дей діни орталық бар екен, арнайы діннен сауатын аштырып оқытып жатқан, иә. Осы орталықтарда мен байқаймын. Біраз азаматтармен бірге жаңағы жұмыс жасадым мен. Сонда бұлар тек қана діни бағытта ғана сауаты бар да, ал тұрмыстық бағытта сауаты жоқ. Ренжімесін, естіп отырғандар болса. Ренжісе де мен ашығын айтайын. Дұрыс. Тек қана Арабияның мынау діни сауаттылығын дәріптейді біздегілер көбі. Ал біздің ұлттық дәстүр салт кезіндегі ата бабамызға қалай келген ислам? Осы жөнде бабаларымыздың кезінде қалай ұстанған жолдарын жөнде дәріптемейді. Шариға тағып жатқан болақ, бірақ біздің ата дәстүр жағалай біткен құрақ. Жаңа мына кісі айтып кетті. Желдің өтінде, аттың түйенің қомында, аттың үстінде жүрген дала қазақтарына біздің кәдімгі ханафи имам ағзам мазхабыменен аралас құрас өмір сүріп жатырмыз. Жақсы, енді тақырыптан ауытқымайық. Мынау жаңа айтып жатсыз ғой, дүниеге қарап жатады қазіргі таңда, енді бұл нарық заманы деп расымен халық арасында бір тараған керемет әзіл бар еді. Қазір қалтаңда енді түрің келбетің келіссіз болып әдемі болып, бірақ қалтаңда қаражатың болмаса қыздар қарамайды екен дейді. Ал енді дәл
сол түр болмаса түрің нашар болып, қалтыңда қаражатың болса, сен түріңе түсінсіздікпен қарайды деген қыздар дейді. Енді расымен бір осындай әсер қалыптастырып жатыр көп жігіттердің де жаңағы үйленбей қалуы, отбасы құрмауы осы бір дүниеуи мәселеге келіп тіреліп жатыр ғой. Енді бізге жолдаған мына көрермендеріміздің сауалдары бар екен, рұқсат болса оқып берейін. Ассалаумағалейкум, менің әкем үнемі айтушы еді дейді. Үйінде әкесінің билігі жүрмейтін отбасынан қыз алуға болмайды деп дейді. Шымкент қаласынан жазып жатыр. Бұған не дейсіздер? Өте дұрыс жазған. Дұрыс жазған. Бұған не үшін, неліктен болмайды? Жаңа айттық қой. Әкені ана қалай көрсету керек, қалай тәрбиелеу керек баланы. Әкені бірінші орынға қоймай, әкенің ымымен жүрмей, әкенің қабағымен басқарылмай, ол бала дұрыс тәрбие алмайды ол семьеде. Дұрыс айтып отыр. Өте дұрыс айтып отыр. Қараңыз енді, әке. Жаңа ғана мен сөзімді айтып кеттім. Әке киіндіруші, ішіндіруші, асыраушы. Ана тәрбиесі, тәрбиешісі. Енді күні бойы әке үйде болмағаннан кейін, әкені әр қырынан көрсетіп қойына қақ болады ана әйелге. Әкең жаман десе, соның көзінше жаман болып көрініп тұрады. Әкең керемет, бізді асыраушы десе, әкесін жақсы көріп тұрады. Міне көрдіңіздер ме? Ал енді жай ғана бір мысал ретінде айтайын, жігіттер тыңлап отырған. Бір үйір жылқыда 25-тен 30-ға дейін бие болады. Қалаған жағына қуалып кетеді. Ойланыңыз енді. Мекен тауықтар бар ғой енді. Әтеш қалғыса дейді, мекен қаңғиды дейді. Менің сөзім емес. Сондықтан жігіт үйдегі ер еркек болу керек. Мықты болу керек. Ер болу керек та ез емес. Енді келесі сұрағымыз бізде. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар? Сұрағым, қазақта мынандай мақал бар ма дейді. Қызды жеңге бұзат, жеңгені теңге бұзат дейді. Осы мақал бар болса түсіндіріп берсеңіздер. Енді ана қызбен танысу үшін жеңгесін сатып алады. Көрдіңіз ба? Түбі қаяқта жатыр. Жеңгетай айналайын, мінекей саған теңгетай. Қызды көндіріп бер. Қызың маған көндіріп бер деген мақал ғой ол енді. Мысалы мен сізге тағы бір тектеңгіп айта тұрайын. Ақыры мынау маңызды мәселе болғаннан кейін мен арыға бармай ақ қойын, өз семьемнен алып айтайын. Менің аталарым жаңа мынау тарихта бар Шұбартау көтерілісі деген көтеріліске қатысты. Соны бастаған ақсақалдардың бірі. Сонда мыңға тарта текті атаның балаларын, ұрпақтарын жиып алдық дейді. Алаштықтардың тапсырмасы болды дейді. Арқаға қар қалың түсетін түрі бар, жылқы төлін шығыс қарай беттетіндер деген тапсырма болды дейді. Шәкәрімнің ұлы Зияттан бастап атақты Демежанның ұрпақтары Сүлеймен заңының текті атаның қызылдарын жидық дейді. Содан жаңағыдай текті атаның қызылдарын түйеге қомшымға орап өз жұбайларымызға беріп қойдық дейді қолына. Ал жұбайларымыздың алдында да балалары бар дейді. Менің әжемім алдында бір жарым жаста қызы болған. Қарсы қаратып байлап алған. Жаңағы боран. Өздеріңіз білесіздер Шығыс Қазақстанда. Мақаншының қатын су деген өзеніне келгенде қызылдар қуып жетіп жаңағы мыңға тарта түтіннің 5-600 семьяны қырып тастаған. Қатын судың өзені қан боп ақты дейді. Бір уақытта атаң шауып келді дейді. Әй бәтіш, андағы алдыңдағы баланы таста қызды. Міне еркектің еркектігі. Таста андағы баланы. Сен андағы қызыңа қарайым деп ана аманаттан айырласың. Дегеннен кейін еркегім сөзін алдым. Алдындағы қызымды, бір жарым жастағы қызды тастадым да аманатты алып жүріп кеттім дейді. Атам кетіп қалған енді қайта барып ана баланы тартып алдым. Бірақ баланың миы шайқалған тоңға тиіп. Арғы бетке өткеннен кейін қызым қайтыс болды дейді. Бір жарым жастағы қыз өз қолымызбен жерледі. Аманатқа қалай қараған көрдің? Сонда аманатқа қиянат жасамай, ана ер азаматының бір ауыз сөзін жерге тастамай, өз баласын тастау арқылы текті атаның балаларын аман алып қалған. Кешегі сіз білесіз бе? Сондай атаның ұрпағымыз мысалы. Ал сондайды көрдік, көріп өстік. 13 жылдай шаңырағымызда, өзіміздің қолымызда қайтты әжеміз. Сонда осы тектілік әңгімелерді айтып отыратын. Міне осындай тектілік бар ма әзіргілерде мысал? Осын дәріптеу керек осындай маңызы бар әңгімелерді айту керек. Қараңыз, мен ғана бір ақ тауыс айтып кетейін. Төбе би бабамызды Төле биді білесіздер. Өзінің екі ұлын қалмаққа кепілдікке тастаған 15 жыл. Қожабекпенен
жоған деген баласын. Өзіңіз ойлаңыз, өзінен туған баланы қалмаққа апарып кепілдікке беріп, мен 15 жыл сенімен соғыспаймын деп қайтып келіп, мына 13-те отағыс дегенде, 13-тен бастап әр қайсың үйленіңдер. Себебі далада соғысатын адам қалмады. 10 адамнан үшеуі ғана қалып отыр. Еркектер ертең бүкіл жердің бәрін қалмақ басып алады. Мына осында келісімге келіп 13-тегі баланы үйлендіріп отау иесі деп. Бүгін туған бала 15 жылдан кейін ат жалын тартып атқа мінеді. 5 жастағы 20-ға келеді, 10 жастағы 25-ке келеді. Сөйтіп 40 мың әскер жинап, қайтадан қалмақты шауып алып, балаларын алып келген. Міне. Сонда әйелі зарлаған ғой, енді сенен басқа адамда сенің ғана бейімісің, сенен басқа адамда бала жоқ па дегенде. Бірақ ауызбен тоқтатқан тәйт деген болды. Сондай сөз, тәйт деді болды. Сөзге тоқтаған. Еркегін қандай сыйлаған сол кезде? Дейтін кет, тентегін тек демесе не болады? Әзіргілер баласының басынан бір ауыз сөз асырмайды. Міне, бұл біз кемшілігін айтқызбайды. Тексіздіктердің ұрпақтары ол. Тексіздіктер жаңағы. Ашындық ашты болады, өтірік тәтті болады бауырым. Бұл енді баланы ер мінезді батыл ұрпақ қып қалыптастырудың бірден бір жолы ғой. Енді мына қыздар жағына оралсақ, жалпы қыз қылығымен тәтті деген сөз бар қазақта, қазақтаналығында. Осы сөздің түпкі мағынасы қандай? Қыз қылығымен тәтті. Ода қандай қылығы болу керек? Мысалы, қыздарда кезінде теңге тағып қоятын болған жаңа кішкентай қыздарға. Е? Ал теңге қатты сылдырлап кетсе, шешелер мен әжелер ұрсатын болған. Әй, дыбыс шықпайды. Ақырын жүріңдер. Әдептен остың. Дыбысын шығарма дейді. Ана қыздар барынша сыңғыр жаңа теңгелерін сыңғырын естіртпеу үшін баяу жүреді. Міне, қылық деген, әдеп деген. Е, осыдан бастап түрлі-түрлі тәрбие көп бізде. Шегінде. Е, қонақ келгенде албат қонақтың алдын кесіп өтпеу. Көрдіңіз бе? Дастарханға жағаласпау. Осының бәрі әдеп, қылық қазақтың тәрбиесінің үлкен маңызылатын көрініп тұр осындай жерде. Жұбайына да қылығымен жағады. Иә. Жаңа енді айтып жатсыр ғой. Қыз осындай қылықты, ұяң, ер адамның көзіне тіке қарамайтын сондай ибалы, инабатты қыз болу керек деп. Бірақ енді кейбір жігіттер бар екен, өзі жағы момын, жуас, бірақ өзі сияқты емес, өзіне қарағанда пысық, еті тірі қыздарды болашақ жар етіп алғанды жөн санайды екен да. Вот міне осындай жерде жеңгелері тауып береді ондай момын жігітке. Міне жеңгетай, жеңгетай деген сол. Бірақ ол қыз, ол әйел ақылды болса, ана момынды хан қылып шығарады. Иә. Көрдіңіз бе? Төрге шығарып, иә, ханның әйелі болып. Ол әйелге байланысты. Жаңағыдай әйелі жаңағыдай жақсы бір ақылды қыз, жаңағы пысық қыз болатын болса, жаңағы момын күйеуін халықтың алдында патшадай ұстайды. Бірақ оның алдында жаңағы артық сөйлемейді үйде. Енді Сейтқали ата, мысалы қазір қоғамда мынандай да қыздар бар. Жаңа еркелік дейміз бе, болмаса жаңа қырсықтыққа да бұл бір жағы саяды. Ішімдегіні өзің тап дейтін адамдар да болады екен. Мысалы жөнсіз ренжіп қалып, иә? Ренжіп қалып сөйлемей қойды. Енді не болды деп сұрасаң, ішімдегіні өзің тап, өзің біліп ал дейді. Болады ондай. Себебі бір күн үндемейді, екі күн үндемейді жаңағы күйеуі қай жерден қаталық жіберіп қойдым деп ойлансын деп жүретіндер бол. Көрдің ба? Қай жеріне, мына бір жеріне мен жаңағы сөзіммен ба, жоқ, ісіммен ба ренжітіп алдым ау деп жүретіндер болады. Кейінірек ол әйелдің жүрегі бәрібір жұмсақ. Кейіннен бір құшақ бір 5-6 гүлін алып келсе ол жадырап шыға келуі мүмкін. Мейір жетіспейді бұл жерде. Мейір жетіспейді. Еркекте имандылық жетіспейді. Еркекте мен еркекпін демей, оның өзінің де жұбайымен жеке қалған уақытта еркелетіп отыруы, балаларының алдында ой мен қандай сондай бір жақсы сендердің аналарыңды тапқанмын. Не деген керемет сенің аналарың. Керемет осының арқасында мінекей сен сияқты әп жарқын қыздар, ұлдар дүниеге келдіңдер деп отырса, ол семья әр уақытта жақсы болады. Енді бәріне бірдей топырақ шашпаймыз. Бір топ жігіттердің айтуынша, жалпы еркектерге әйелдерден көп нәрсе қажет емес дейді. Бізге тек тыныштық берсе болды дейді. Тыныштық берсе, жұмыстан шаршап келгенде мазаламаса, жаңағы көңілімізді тауып еркелесе болғаны дейді. Енді кейде шынымен де артық мазалап қоятын, жаңағы ері түзде жүрсе, артық хабарласып қоңырау шалып қайда жүрсің деп өзі бір билегісі келетіндей де жағдай болып жатады. Сондай жақтырмайды ол, рас. Еркек осы нәрсені жақтырмайды. Жақтырмайды, ондай нәрсені жақтырмайды. Баяғыда бұрынғы замандарда
жаңағы жұбайы атқа қонып жатқанда қамшысын беріп жатып, жолыңыз болсын дейтін. Қайда кеттіңіз, қашан келесің деген сұрамайтын. Ер әйел үйдікі болса, еркек түздің адамы. Еркек түздікі ғой. Түздің адамы. Қыран құспен бірдей ғой еркек. Ең келдің ба? Үйге келгенде жаңағы жылық шырайлы қабағын танытып, шайыңды беріп жадыратып отырсаң, ол еркек жаман емес. Оның кейін барып, о, мен жей береді. Анада анау бар, менде ол жоқ. Анада жаңағы жаңағы норка шубасы бар, менде неге жоқ? Ол олай миын жей берсе, еркектің шамасы жетерлік бір мерзімі бар ғой, одан артық ол бешара таба алмауы да мүмкін. Сөйтіп арасында жаңағы не түседі? Ой, сен анау сияқты емессің, ананың күйеуі мынандай. Сен арасында ананы байқап отырса, оны мыжып отыр жаңағы әйел. Еркек мал табушы, әйел құраушы болады. Иә, солай болады. Құрауына байланысты. Бұл өмір деген солай, бұл бәріне шыдау керек. Жаңағы ғана айтып өттік қой, ері пір болғаннан кейін, үйге келгеннен кейін оған көну керек. Ол да сені жаңағы құр қалдырмайды, киімсіз қалдырмайды, бірақ шамасына қарай бәрінен өзі шамалайды ғой. Ал енді шамасы жетпеген нәрсеге миын жей берсе, шаршап келген адам түсіну бір қасірет деген секілді. Сондықтан өте ауыр ол. Жамал аға, енді мынандай мәселе бар. Ғалымдарымыз айтады, жалпы қазақта да осы бір керемет сөз бар. Әйел адам ұрысса жеңіледі, еркелесе жеңеді дейді. Осыны қалай түсінесіз? Енді оны екі түрлі түсінуге болады. Қандай бағытта мысалы? Ол заттыққа жетілік пе, жоқ басқадай ма? Соны айырып алу керек алдымен. Түсіндіңіз бе? Заттыққа жетілік болса, оны түсіністікпен қарауға болады. Оның қиындығы жоқ. Ал басқадай артық еркелеу болса, оны да мейіріммен, ақылмен шешуге болады. Шешілмейтін мәселе болмайды. Шеше алмайтын еркек болады. Жәмәлі, мынандай нәрсе бар. Қараңыз, бір жерге өзіңіз өзіңіз бардыңыз, танымайтын, сізді танымайтын жерге бардыңыз. Сіз қалай өзіңіз ұстайсыз? Ерекше мәдениетті, ақылды көрсетесіз өзіңізді. Әдепті ұстап көрдіңіз. Үйге кіргенде, есіктен кіргенде, одан да артық ұстау керек өзіңді. Себебі осы отбасына ақыретте сен жауап бересің. Сенің ең үлкен ұжымағың семьяң ғой, білген адамға. Қазір бізде мүлдем бөлек қой, сыртта әдепті болса, керісінше үйге кіргенде мінезің. Соны мен жаңа не айтып тұрмын ғой мен. Егер ана бала дейді, әкеге қарап өседі дейді. Сен үйге кіре салып, қабағыңды шытып, шытынап, жаңағы ұрысып болып өтсең, со баланы кішкентай отырған 5-6 7 жастағы бала, еркек осылай болу керек екендік болуы мүмкін. Сол себептен де далада қалай өзіңді ұстадың, үйге келгенде одан да әдемі ұста өзіңді. Себебі мына отбасына сен ақыретте жауап бересің. Сен осы үйдің президентісің, осы үйдің басшысың. Осының бәріне еркек жауап. Бақытты сырттан іздемеу керек қой, бақытты үйден іздеу керек. Кім болса да, ер болса да, әйел болса да, бала болса да, бақытты үйден іздеу керек. Жалпы қоғамдағы қыз балаға, жалпы әйелдер қауымына ер адамдар жауапты ғой демек. Міндетті түрде. Міндетті түрде ер адам жауапты. Ер жауапты. Және де қыз балаларға деп отырсыз ғой жаңа. Қыз балаларға бірінші әкесі менен бауырлары жауапты. Бауырлары. Ей, сенің қарындасың мынандай екен деген сөзді есту бауырына, жаман жағынан өлім ғой. Намысы жоқ. Еркек қана осыған барады дейсіз ғой. Иә, көрдіңіз ба? Ал енді ол айтса, сенің қарындасың қандай, мен өте қатты сыйлады, құрметтеді, сондай ілтипатпен келіп қарындасым маңдайынан сүйеді ғой шырағым, мен досымды сыйлап жіберіпсің әдемі деп. Көрдіңіз ба? Бәрі отбасына байланысты негізі, және де имандыққа байланысты ғой. Иманы жоқтан бәрін күте беруге болады. Енді қыздардың, мына әйел адамдардың өзінің табиғатында эмоцияға бейімді бір қасиеті бар. Ер адамдар салқынғанды бір ақылдың адамы болса, әйел адам эмоцияға бейім келеді, эмоцияға жақын. Көп жағдайда жаңағы эмоциямен шешім қабылдап қояды. Бір осы мәселеде қалай басқарған дұрыс эмоциясын? Бұл өте күрделі жағдай. Әйелдің көз жасы мықты болады. Жаңағы көз жасына жол береді. Ағам жаңағы көз жасымен жеңіп алам ба деп жүрегіне әсер етеді. Бірақ ер адамда оны түсіну керек, қарау керек, ойлану керек. Соның кейін барып, не болды сұрағым? Қандай жағдайда сен мына жерде, мінекей осы бір түсініспеушілік жағдай, екеуміз шешейікші, басқа ешкім шешпейді осыны. Өстіп екеуінің арасында жақсы түсіністік болатын болса, әйелде ақымақ емес қой, жадырап шығады.
Жақсы қарым-қатынаста болсаң, ол да саған жақсы қарым-қатынаста болады. Бұны білу керек. Әйелге бір жақсылық жасасаң, ол сүрет жақсы қайтаруы мүмкін. Тек еркекке де көп нәрсе байланысты, ер адамға көп нәрсе байланысты. Жаңа ғана айттым ғой, мен асыраушы, ішіндіруші, киіндіруші деп. Я мүмкін бір жерімнен мен жетіспей жатқан дүнием бар шығар, қателесіп жатқан бар шығар деп кішкене ойланып қарап барып, жаңағы даусын көтермей, әдемі істесе, отбасы сақталып қала береді. Жақсы, енді біздің мына хабарымыздың аяқталуына да санаулы минуттар қалыпты. Сөз соңын бір қорытындыласақ, қысқадан ұсақ қайырайық. Жастарға айтар ақыл кеңестеріңіз болса, мархабат. Қадірменді артымыздан келе жатырған ұл-қыздарымыз, сіздер біздің гүлдеріміздер. Мына мемлекет сіздердікі болашақ. Сондықтан қыз бала мынау кәдімгі роза сияқты гүл ғой. Мен әр уақытта да айтам, ер адамның қолындағы желбіреп тұрған туы әйелі. Гүлі әйелі. Гүліңді солдырмаңдар еркектер. Туларыңды жықпаңдар. Ал қыздарға айтарым, пірлеріңді ұмытпаңдар. Ерлер сендердің пірлерің, басшыларың ғой. Басшыларың, ұстаздарың. Ұстаз дегенде қазір мүмкін ойлап қалады, мектепте ғой ұстаз деген жоқ. Ұстаз деген сөздің түбінде ұста деген сөз жатыр. Темір ұстасы бар, ағаш ұстасы бар. Мына жерде мұғалімдер білім ұстасы болса, үй басшысы осы семьяның ұстасы. Жақсы. Жақсы, түсінікті. Енді бір ауыз сөз, бізде санаулы уақыттар қалды. Қанның жауапты жұмысы мысалы, соғыста ту ұстау керек болса, жауынгердің міндеті сол туға ілесіп жан беру ғой. Жақсы. Ал ота семья құрған жастар сол әйелі еркек үшін, сол семья үшін құрбан болу керек. Бәрекелді. Енді бізге арнай алтын уақыттарыңызды бөліп келгендеріңізге үлкен алғыс білдіреміз. Алдағы уақытта да осы бір тақырыпты қозғаймыз деген ойдамын. Енді құрметті көрермендер, бүгінгі тақырыбымызға қатысты көкелеріңіздегі қандай да бір сауалдар болса, жауап таба алмай жүрген, соған жауап бере алдық деп ойлаймын. Жалпы қыздың қандай болу керектігі, жігіттерге қандай қыздар ұнайды деген сұрақтарды міне бүгін талқылап, жауабын таптық, шешімін таптық деп айтсам да болатын шығар. Ендеше келесі кездескенше аман сау болыңыздар, сіздермен қоштаспаймыз.